Миллионда қаламызда жемқорлықтан түскен қаржыға мектеп салынатын болды. Білім ұясы 300 орынға арналған жаңа ғимарат Өзбекәлі Жәнібеков атындағы нөмірі 19-шы мектептің қос бірдей апатты нысанының орнына тұрғызылады. Құрылысқа 2 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалма қалалық білім басқармасы ұсынған жобаны мәслихат бір ауыздан қолдап құрылысты қатаң бақылауға алатынын жеткізді. Жақында жаңалықты естіген аталмыш білім ұясының оқушылары мен ұстаздары қуануда. Өзбекәлі Жәнібеков атындағы нөмір 19-шы мектептің қос бірдей ғимараты апатты жағдайда тұр. Оның біреуі сонау 1963 жылы, ал екіншісі 1952 жылы салынған екен. Екі ғимараттың да дуалдары жарылып, едендері түсуге шақ тұр. Тіпті іргетасы да жерге кіріп кеткен. Ескі болғандықтан асхана мен спорт залы да талапқа сай келмейді. Көне нысанда сабақ өтілмейді. 700-ден астам бала әзірге екі ауысымда оқып жатыр. Апатты деп танылған 400 орындық екі ғимарат бұзылса, оқушылар үш ауысымға өтіп кету қаупі бар. 2022 жылы жасаған техникалық сараптама нәтижесі бойынша 400 орындық екі ғимарат жарамсыз апатты деп танылған. Егер осы екі ғимаратты техникалық сараптама қорытындысына сәйкес бұзатын болса, 721 оқушы үш ауысымда 250 орындық ғимаратта білім алуға мәжбүр болады. Заман талабына сай салынатын ғимарат құрылысына қажетті қаржы 2 миллиард теңгеден асады. Жергілікті мәслихат жобаның жан жақты қарап мақұлдады. Мәслихат қатшысы сыбайластықтан түскен қаржыға енді жемқорлардың қол салуына жол берілмейтінін жеткізді. Өз тарапынан да депутаттар мен партиялық бақылаудың да күшейтілетінін айтты. Бұл барлық жағы есептелген заманауи ғимарат деп ойлаймын. Өзі жемқорлықтың ақшасына салынатқан мәселеге енді жемқорлар араласпайтын шығар деп ойлаймын. Енді ары қарай біздің бақылауымызда болады, партияның бақылауында болады. Сондықтан оны өзіңіз жеке сол құрамға кіргіземіз. Осы әлеуметтік мәселелер бойынша комиссияның тікелей себебі қазір неге дәрепе несіне қол қояды. Ескіні жамап есі кеткен білім ұясындағылар бұл жаңалықты естіп шын қуанып отыр. Өйткені оқу бөлмесі жетпесе де шәкірттер үздік. Мектептің асхана мен спорт зал талапқа сай келмейді. Дегенмен балалар арнайы жасақталған асханада ыстық тамақпен қамтылған. Ғимараттың құжаты ескі дегені болмаса түріне қарап апатты екенін байқау қиын. Өйткені тап таза сыры да кеппеген. Барды ұқсатып отырғандар жаңа мектеп салынатынына қуанышты. Қуанып отырмыз, осы мектеп жаңа ашылдық, жаңа шыл болып, балдарға заманауи мектеп салып береді ма деген үмітте отырмыз, өте қуанышымыз шексіз, ата-ана да, оқушылар да қуанып жатырмыз. Ең басты балдарымыз әдемі мектепте, жаңағы асханасында, бөлмесінде дәріс алып, яғни келешекте үлкен азамат пен азаматша болып, білімді болып шығады деп отырмыз. Жаңа мектеп құрылады дегенді естіп, өз басым қатты қуанып жатырмын. Себебі бізде жаңа мектеп есебінде спорт залдар, кабинеттер, неше түрлі мәжіліс залдарымен көптеген жаңа жүйелер, технологиялар қойылайын деп жатыр екен. Оны естіп, мен өзім қатты қуанып жатырмын. Себебі осындай керемет жаңа құрылатын мектепте керемет түлек болып осы мектепті бітіргім келеді. Жаңа құрылыс аталмыш білім ұясындағы оқушылардың үш ауысымға өтіп кетуінен сақтап қалмақ. Жалпы миллионды қалада 12 жайлы мектеп салынып жатыр. Келесі жылы тағы 6 білім ұясы салынады. Инфрақұрылымды дамыту қорына 13 мектеп құрылысына өтінім берген. Ол құрылыста қолдау тауып отыр екен. Перизат Биназарқызы, Рулан Рүстемов, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.